Короче, маған мынандай ой келіп жатыр да. Мен өткенде бір настроением болмай, бір какой-то сериалды көре бастадым өзімнен өзім, сосын миым тынықсыншы деп. Сосын әлгі сериалды көре бастағаннан кейін мен миым тыныққан жоқ, керісінше менің нервный болып, негативный ойлар келе бастады, пессимистичный болып, сондай болып жаман сезіне бастадым өзімді. Сосын 2 күн көрдім ба сол сериалды какой-то, еще казахский сериал. Сосын алдында құрсын мынау құртып жатыр менің миымды, әрекетімді, жұмысымды бәрі тоқтап қалды, құрсын дедім да, көруді қойдым. Сонда айтпақ ойым, біз жан-жақтан негативный информация ала береміз ғой, соның бәрі бізге миымызға әсер етеді да, біз дамымаймыз, біз қорқыныш үреймен жүреміз, содан кейін біз дамымаймыз. Сондықтан біз ешкімге сенбейміз, қорқамыз, бизнес жасағымыз келмейді, болмайды, істемейді, ол байып жатыр, ол байып кетті, оның бірдеңесі бар, связи бар, ол андай ғой, ол мындай ғой деп айтамыз да. А на самом деле қазір қарасаңыздар, мен инстаграмда 1-2 жыл көрмеген блогерларға, қазақстандық именно соларға қайттан жазылып қарап атсам, реально дамыған, өскен, табысы өскен, киінгені өзгерген, вообще өзінің қалай өзгергенін байқаймын да. Ол адам не істеді? Ол адам, кейбіреулер даже намаз оқып, платок киіп кеткен. Ол адамдар не істеді? Олар өздерімен жұмыс жасады. Сондықтан любой бизнеста, сіз сетевой болсын, традиционный бизнес болсын, какой бизнес болса да, сіз алдымен өзіңіздің миыңызбен жұмыс жасауыңыз керек та. Миыңызбен жұмыс жасау керек. Яғни негативный нәрсені бәрін, негативті ортаны алып тастау керек. Өзгерту керек бүкіл. Телевизордағы негативті көрмеңіздер, новостиді вообще көрмеңіздер. Сосын кімге жазылған сіз парақшаларынан отписка жасаңыздар негативщиктерден. Одан кейін кітап оқи бастаңыздар, тренингтерға қатысыңыздар. Реально дамып жатқан блогерға жазылыңыз, именно қазаққа жазылыңыз.